Ал қосылды. Бәріне сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Жансер KZ, менің қасымда Айдос. Бүгін біз дейтін выживание ойнайтын боламыз. Ал ендеше біз видеомызға кеттік. You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster. Ал, достар, біз дейтін бастадық. Біз выживание бірінші бөлім. Қазір біз үй салатын боламыз. Мынандай қара ағаштар сындыр, Айдос. Е, басқасын сындыршы. Ей, кете басқасын. Мен кім қой? Е, мен алдымен, Айдос, сен қазір видеоға түспейсің. Ондай ағаш сындырма, мынандай қара ағаш сындыр. Достар, қазір дейтін біз дейтін верстак жасап, үй салатын боламыз. Бөлек па? Жоқ, бірге. Шахта табамыз. Сосын мына жақта шахта жоқ сияқты, бірақ дос, көп сөйлемейше, дұрыстап сөйлеші бұндамай. Достар, короче, қазір мен верстак ағаш, ойбай, несі тастадым. Қазір нарақ қоямыз, ағаш алып аламыз, қосамыз, тағы қосамыз, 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 қосамыз. Ал анда верстак жасаймыз. Қазір дейтін бөлеміз, бөлеміз, бөлеміз. Міне, верстак жасадық, достар. Қалған ағашты қосып, қосып алып аламыз. Қазір мен верстактан топор жасап алайын. Бірінші палочка жасау керек. Қалай жасалатын еді, не палка неден жасалатын еді, Айдос? Ағаштан. Ұмытып қалыппын мен, қалай жасалатын еді палка. Ағаш. Достар, мен палка жасауды ұмытып қалыппын. Палка, қазір мен дейтін палка жасап алайын. Палка қалай жасайды вообще? Қазір дейтін, ой, сен жасап берші маған палка, мен ой, короче, палка, міне, жасадық, достар. Бір нәрсе құлды ғой әйтеуір. Ал қазір дейтін мен топор жасап алайын өзіме. Топор қазір былай деп қасына қоямыз. И, достар, қазір дейтін бөлеміз мына екі таяқты. Жоқ, былай ше, жоқ, жасалынбайды. Қалай жасалатын еді балта вообще? Былай, жоқ, бұл кирка. Ай, бір ағашты алыс па, ана жағын қой. Достар, қазір деген мен нараға бөліп қойып көрейін. Жоқ, е, болмайды ғой. Достар, менде мынандай графика болған соң ыңғайсыз маған вообще. Достар, қазір мен өзімнің классический графикамды жасап алған соң кездесеміз. Сіз кім қалай жасайсыз? Достар, короче, мен дейтін не істедім? Өз графикама қойдым. Міне, енді топор жасаймын. Міне, топор жасадым. Давай, достар, осы видеоға 50 лайк жинап кетіңдер, сосын қалған видеосы шығады, жалғас, екінші бөлім шығатын болады міндетті түрде. Қазір біз деген үй салатын боламыз. Мынаны сындырып, сындырып ағаштармен. Блоксман да видео шығады, бірақ Bedwars, Wars, Skywars емес, басқа да нелерден видео шығатын болады Блоксман. Короче, мен дейтін мыналарды сындырып алайын. Сындырып жатырмын, короче, мен дейтін топормен. Үй саламыз, кеттік. Камен верстакты сындырма, мен дейтін ағаш жасап алайын. Все, достар, бітті бізде верстак, а не ағаш. Енді бір ыңғайлы жерге үй саламыз. Мына судың астына саламыз ба? Жоқ, тасташы. Достар, біз ыңғайлы жерді тауып алайық, сосын кездесеміз ғой. Короче, біз дейтін судың қасына салатын болдық, әйтпесе бізде дейтін үшін не очень дым жер жоқ үй салатын. Сондықтан біз суға салуды шештік. Тез тез салу керек үй. Келесі бөлімде үш шахтаға барып, көп зат табатын боламыз. Үлкен қылайық үйді. Енді былай барамыз, былайынан. Достар, үйді біз салып жатырық. Тата, менің ағашымды да алып қалыппын. Все, міне, достар, біз салып жатырық үйді. Короче, нараға деп қоямыз, нараға деп жауып тастаймыз. Не болды, ағашың тұрып қалды ма? Иә, өлтіресің ғой. Енді тұр, судан шық тез. Достар, бізде кеш батып барады, тезірек үйді салып тастау керек. Бір сөзіңді кетпеді ғой. Тұрай, сен салмай ақ қой, сен маған ағаш жинап берші, әкел ана ағашыңды. Достар, менің інім, короче, үй сала алмайды, лақтыршы ағашты. Саламын. А кешір, звондамай кет бар енді. Достар, короче, біз дейтін үйді, кеш батып кетті, үйді салып жатырық. Бөлмелерін де саламыз, бөлмесін кейінгі нелерге қалдыратын боламыз, бөлімдерге. Әзірге осы не болады бізге үй. Келесі. Балта қақта. Жасап беремін ба? Жоқ. Достар, бізде, короче, не батып кетті, кеш болды, дала. Дам дам. Өзі дым көрінбейді бізде дейтін, иә. Достар, короче, дейтін мынаны істеп, ойбай, батып кеттік қой. Шығамыз мынаның үстіне. Не болды, достар, мына выживание? Тұршы, башы құлай беретін несі мынау? Сүңгіп көрмеген ба өмірінде? Достар, қазір дейтін мен дейтін не істейтін боламын? Ағаш лақтырамын. Кровать жоқ бізде, қараңғы бүкіл жақ. Алдыға жүрсін шығар. Ой, достар, мына дейтін бірінші ішін жасап қояйықшы, әйтпесе надоело уже. Ал міне, достар, мен дейтін қойып жатырмын. Түн қазір, біздің соткамыздан дым көрінбейді, көзіміз де ауырып кетті уже. Мен көремін. Дым көрінбейді менде дейтін. Достар, мынараға деп саламыз. Ойбай, монстрлар жүрген жоқ па? Жоқ, монстр жоқ, қуып тастағанмын мен. Ағаш әкелші тез, менде 18 ақ ағаш қалды. Дым көрмейді. Короче, достар, менде блок бітті, суға түсіп кеттім. Мен песок сындыра берейін, қазір бізге песок керек болады. Короче, сындырып жатырмыз песок. Песок алайық, песок. Менде дейтін, достар, толықтай экран ашылып тұр, сонда да көрінбейді менде. Песок бір алып аламыз. Ойбай, қаққа түсіп кеттім мен, достар. Үйімнің астыма батып кеттім ғой. Әкеш ағаш. Верстак бар. Е, тағы да әкеш, звондамай. Не ана төртеу ақ? Достар, мен дейтін үй сала берейін. Айдос, қазір сен бол, тезірек келесі. Достар, короче, келесі видеоға Айдос түспейді. Уже жыныма тиіп бітті. Түспейді келесі видеоға. Айтқаным істемесе, достар, түспейді келесі видеоға Айдос. Түссін ба, түспесін ба, комментарияға жазып кетіңдер. Түспесін десеңдер, түсірмеймін. Қайсысы көп болады? Түссін бе или түспесін ба? Соны комментарияға жазып кетіңдер. Кімдікі көп болады? Ал түсірме деп көп адам жазса, онда түсірмеймін. Көп адам түсір десе, онда түсіремін. Уже жыныма тиіп бітті. Әкел болды ағаш. Аталық қой. Әкеш бошей. Все, алайық, достар. Менде 20 ағаш бар, достар. Біз дейтін факел табуымыз керек әлі. Қазір пеш жасамаймыз әзір. Оның бүкілін біз келесі видеода не істейтін боламыз? Салатын боламыз. Әзірге иә, келесі видеода салатын боламыз. Әзірге біз үйімізді салып болайық. Ағашты берші маған. Ағаш. Бере берші ағаш. Маған ағаш керек болып тұр, достар. Әкел ағаш, лақтыр. Неше ағаш менде? 11. Все, сындырмай тұра тұр. Болды, сындырмай ақ қой. Осы ағаш, достар, жетеді бізге. Әзірге жетеді. Ойбай, батып баратырмын. Қана сулардың бәрін жауып тастайтын боламын. Келесі видеода жабайын ба бұны? Жоқ, қазір не істеп тастаймын, жауып тастаймын. Мынаны төбесін жабатын боламыз біз. Төбесін жауып жатырық, достар. Дала деген тас қараңғы. Сандық қоймай ақ қой, оның бәрін келесі видеода қоямыз. Касуды жабамыз, сосын видеоны аяқтаймыз, достар. Бұл не қызық емес видео болды десеңіздер, біз бұларды келесі видеоға қалдыратын боламыз. Келесі видео лайксыз шығатын болады, арғы күні или ертең, или бүгін кешке шығады. Бір ағаш жетпей қалды, достар, бір ағаш әкеш. Қош. Бір ағаш жетеді. Әкел ағаш. Жоқ, бүгін кешке емес, ертең. Ертең келесі бөлім шығады. Қалдырайық енді ертеңге. Есікті жасамын. Болды. Ағаш әкел тағы да. Иә, көп ағаш әкел. Мына суды жабамыз. Иә, мына шетте тұрған судың бүкілін емес. Қара ағаш болады, қара ағаш әкел. Өзімізді сындыра берейік, бір жағынан топор бар өзімізде. Өзімізді сындыра берейік. Пеш жасама, ертең жасаймыз. Достар, ертең жартысын жасап қоятын боламыз. Қазір дейтін ағаш қопырамыз біз дейтін. Алып отырық. Міне, достар, қазір дейтін мен ағаш жасап алдым 28. Қазір суларды жаба берейін әрі қаратай. Достар, біз, короче, жауып болғанда кездесеміз. Достар, короче, паузадан аштық. Азан болып жатыр, біз ұйықтап алған жоқпыз. Кроватта жоқ, қайттан жауып болған соң короче, жауып болған соң кездесеміз. Сенбей қалады ма деп кровать алып, нечестно болды деп айтатын шығарсыңдар. Жоқ, өзі азан болып келе жатыр. Короче, кездесеміз жауып болған кезде. Пока. Достар, мына біз салып болдық. Короче. Ал, достар, видео ұзақ болды деп ойлаймын. Қызықты болса, лайк басып кетіңдер. Короче, достар, осы видео лайксыз шығатын болады. Короче, ертең шығатын болады видео. Короче, бізде азан болды. Бәріне пока-пока, чау. Сендермен болған мен, Жансер Кезі, менің қасымда Айдос. Осы видеоға келгендеріне өте көп рахмет. Барлықтарына сау болыңдар.